Намастар ма, қазақ елі, бүгін жұмыс аптасын қорытындылаймыз, алдағы демалыс күндерінен сәттілік тілейміз. Ал біздің студиямызда алғашқы меймандарымыз бар, әдеттегідей талантты жеткіншектерден құралған жаңа топ, J-Voice және продюсері Зарина Мүслім. Қазір енді жігіттерді жеке-жеке таныстырып өтейік. Ералы Төреуғазы, Дастан Тұрдалы, Аймалып Тұртыбекұлы, Нұрдәулет Шалғасбек және Мади Нұрболатұлы. Қош келдіңдер. Қош келдік. Қалайсыздар, Зарина? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Күшті, керемет. Жақсыздар ма? Кімнің есімі қандай? Танысып өтейік жеке-жеке өздеріңізбен. Нұрболатұлы Мәди. Төреуғазы Ералы. Тұрдалы Дастан. Дастан ма? Аймауат майдан. Жаласып Нұрдәулет. Жақсы. J-Voice. Не себепті сондай атау таңдады? Өздерің айтасыңдар ма? Жігіттер Voice. Жігіттер Voice. Негізі J бұл жерде junior сөзінен алынып тұр. Жас өспірім. Қазақ тілінде де жас өспірім J әріпінен басталады. Біздің мақсатымыз бұл жай ғана бір давайте топ құрайық деген сияқты бір келген ой емес. Шынымен де жас өспірімдердің үнін жеткізетін, үлкендерден кішілерге, кішілерден үлкендерге жеткізетін сондай бір топ болсақ деген мақсатта құрылған топ. Сондықтан біз жас өспірімдер дауысымыз. Енді топтың құрылу тарихына тоқтала кетейік. Негізі топтың тарихы Гипербала сериалынан басталады. Я Балапан арнасында көрсетілген жігіттер сол жерде танысты, және де топ сол жерде құрылды. Қалай болды? Ол жерде танысқан жоқ, айтып бере қойыңдар өздерің. Біз негізі бәріміз Максим Ахаваттан кейін таныстық. Танысқан сол жерде біледіңіз бәріміз бір-бірімізді. И бітетін кездерге қарай сондай ой келді, топ құрамыз ба, типа осындай отырған балармен деген сияқты. Сол сериалға түсіп жатық бәріміз, тағы да қатарымыз бір бала болатын. Бәріміз бірге топ құрып жүрдік. Содан кейін сериал кезінде бізге ой келді, балалар өзіміз. Жалпы давайте осы Мәди, Ералы, Дастан, мен, осы Нұрдәулет бесеуміз топ құрып көрейік, қандай топ болады деп. Содан кейін өзіме де қызық болды, жалпы қандай топ құру, не туралы, қандай стильде болу туралы. Содан кейін осылай керемет осындай топ құрдық. Мен негізі ойланымда топты құру ұсынысы продюсерден келіп түсті деп, әдетте солай болып жатады бой. Бұл жерде енді жігіттердің идеясын қолдап, Зарина ханым, сіз продюсер болдыңыз, иә? Бұлар маған топ ашсаңыз да шас, ашпасаңыз да шас деді деп. Талап қойды ма? Жоқ, әзіл. Негізі сюжет бойынша Гипербаланың J-Voice деген топ бар. 2021 жылы Аймауыт пен Дастан кішкентай. Мен бір кастинг жасап маған келген, қастарында үшінші бала болды. Сол кезде мен үшеуінен трио құрсам деп ойладым, бірақ ол мақсатым жүзеге аспай қалды. Кейін Гипербаланың сюжетіне осы үшеуін сол топ құрып, кіргізіп, одан кейін әлі сериал жүріп жатыр ғой эфирде, енді көп ол жердегі құпияларды айта алмаймыз, бірақ оның нәтижесінде жаңағы сериалдың соңында осы топ шығады. Бірақ шын өмірде өкінішке орай ол үшеуі бірге топ бола алмай қалды. Үшінші баланы біз топқа алмайтын болып шешті жігіттер өздері. Өздері шешіп жатыр. Және де осы Мәди, Ералы және Нұрдәулетпен басқа сериалда танысты. Танысты емес, бұлар бұрыннан таниды бір-бірін. Басқа сериалда бірге түсіп, ол жерде әңгімелері жарасып, сонымен осы бесеуі болатын болды. Бұл азаматтардың арасында тек қана екеуінің ғана кинодағы образдары, киносы өмірге айналуы былайша айтқан кезде. Жақсы. Зарина, сіз бұған дейін музыкалық топтармен жұмыс істедіңіз бе? Ой, мен 2008 жылдан бері осы шоу-бизнес саласындамын ғой, бірақ продюсер болып жұмыс істегем жоқ. Продюсер болып жұмыс істегем. Иә, пиар-менеджер болдым. Ол кездерде енді қазіргінде Инстаграм жоқ, ТикТок жоқ. Телеканалдарға шығару, жаңағы клиптер ротацияға беру деген мәселелер болды ғой. Сол жағынан жұмыс жасадым. Сосын бірақ ол кезде мен пиар-менеджермін деп жүрген кезде продюсерлер де болған жоқ, ондай қатты көп. Өте аз болды. Алуа болды, Баян болды, Ерік Тастембеков болды. Болды, осылар ғана. Қазіргіндей дамымаған етті. Сондықтан да бір ондай, мен бұған дейін бір топқа продюсер болмасам да, бірақ осы жұмыстармен танысмын.
алшақ емессіз. Дегенмен ол кезде, Ольга, ересек қой барлығы. Ал бұл кісілер әлі оқушы. Бала. Балалармен жұмыс істеген қаншалықты қиын? Мен... Былай қарап тұрсам, өте пысық барлығы. Аузына сөз салып берудің қажеті жоқ. Қалай өздерің, қалай ойлайсыңдар? Қиын ба маған сендермен? Бүгін қиын, ұйқы қанып тұрды ма? Қиын дейді. Бүгін ұйқыдан жігіттер өздері тұрды ма? Жоқ әлде сіз тұрдыңыз? Бізде чат бар, ата-аналар отырған. Сол жерге жазып жүрмін, таңертең ұятқа қалып қоймайық, бәріміз уақытылы келіңіздер деп ата-аналары өздері алып келді. Ол жағынан ешқандай не жоқ. Бесеуінің де ата-анасы осы өнерге қатысы бар адамдар. Біреуінікі режиссер, біреуінікі әнші, біреуінікі бұрын әнші болған деген сияқты да. Сондықтан бұл жерде бәрі өнерді түсінеді, бәрі де бұл топтың мақсаты бар екенін түсінеді және тек қолдайды. Енді топтың құрылғанына көп болмады, иә? Сол аз уақыттың ішінде қанша ән жазып үлгердіңіздер, қанша бейнебаян түсіріп үлгердіңіздер? Үш ән жазылып бітіп тұр, оның біреуіне клип бітіп тұр. Тағы одан кейін жоспарда биыл жылдың соңына дейін тағы бір клип шығару тұр. Жігіттер, кез келген адамның өз саласында өзі бой түзейтін, үлгі алатын азаматтар болады. Сіздердің бой түзейтін, үлгі алатын топтарыңыз немесе әншілер бар ма? Менде көп ондай, жетеді ғой жалпы. Қазақстанда шетелдік әншілер, топтар өте керемет. Кімдер? Топ жағынан 91 даламыз мысалы. Жеке әнші бойынша Майкл Джексон, Лара Фавиан, Димаш Құдайберген, Андрей Вачили сияқты шетелдік әншілер өте көп. Неге талғам жоғар? Жалпы біз только эстрада вокалымен емес, заманауи тұрғыда да дамығымыз келеді. Негізі барлығымызда Димаш ағамызға еліктейміз. Өз басым Димаш аға, Джастин Бивер, Бруно Марс, топтардан 91 Альфа. Енді әркім өз пікірін айтса? Негізі бәрі айтады, бізді комментарияда осы видео салған кезде бізді Альфа тобына ұқсайды дейді. Бірақ біздің ойымызша оларға келмейміз, және балалардың айтуынша біз 91 тобына ұқсаймыз. Жақсы. Жаңа айтып жатырмыз ғой, кез келген жоба құрылған кезде оның стратегиялық мақсаты болады, жоспары болады. Сіз айтып жатсыз, жастардың үнін жеткізу. Сонда кеңінен тарқатып айтсаңыз, жастардың ойын білдіруі ма ән арқылы? Әннің мән мағыналары неде көбін? Жас өспірімдік шақ, ол ауыспалы кезең ғой. Ол көп отбасыларда бала мен ата-ананың арасында бір байланыс үзіледі. Негізі психология бойынша сепарацияның кезі ғой. Осы кезде көп балалар қабылдай алмайды, ата-аналар қабылдай алмайды, және де бір қиын кезеңнен өтеді. Өздеріңіз, естеріңізге түсіріңіздер, 13-14 жаста. Сол кезде әртүрлі жағдай болып қалуы мүмкін, құдай сақтасын. Көріп жатырмыз ғой, жас өспірімдердің айналасында қандай дүниелер болып жатқан. Біз сұмдық енді бір қанша адам бар соны бәріне әсер етеміз дей алмаймыз, бірақ сондай бір ауыспалы кезеңнен өтуде қиындықтарға тап болып жүрген, сондай балаларға ән арқылы, былайша айтқанда, олардың ішкі жан дүниесіне рух беру, мотивация беру, жалпы әнмен көңілін аулау деген сияқты ғой мақсатымыз. Және де тек ондай депрессия жағынан емес, керісінше, жақсы жағынан да. Керісінше көңілді керемет жүрген балада бізді тыңдап, біздің әнімізге билеп, рахаттанады деген. Енді соңғы шыққан бейне баяныңызда осы өзіңіз атап өткен мақсаттар қаншалықты ақталады? Біз бейне баянды біріншісі болғандықтан, енді мен продюсерлер келісетін шығар, трековый қылып түсірдік, себебі балалардың түрін таныту керек бізге. Бұлардың инстаграмда нелері көп, жазылмандары. Иә, танымал балалар бар, бірақ дей тұрғанмен әлі де бізге жұмыс жасау керек қой, сондықтан клипті осылай түсірді. Бірақ әннің сөзіне мән берсеңіздер, ол жерде кәдімгідей айтылған осы клиптегі әнде. Біз бала болсақ та үндемей қоймаймыз, біз қауырсын сияқтымыз.
Және де біздің мақсатымыз жас өспірімдер дауыс атамын. Жігіттердің әлеуметтік желіде оқырмандары көп деп жатырмыз ғой, оқырмандардың көбісі қыздар шығар, иә? Біздің сүйікті тақырыбымыз. Сөйлесе беріңіздер. Жақсы, кімнің қызы бар? Айтпайсыңдар, иә? Жігіттер. Айтуға болмайды бұны эфирде. Бастары бос. Үнемі бастары бос болар. Актерлік қырларың бар. Қыздарға уақыт жоқ деп қойыңдар, иә? Әншілік қырларың бар. Басқа қандай қырларың бар? Біз білмейтін. Оқырман қыздарың білмейтін. Спорттан. Бәріміз футболға жақынбыз. Және бір жерге баратын кезде андай алаң іздеп тұрамыз, доп ойнайтын. Осындай алаң бар ма екен, іздендерші, барып бос уақытымызда барып ойнап келейік деген сияқты бір жиналып баратынымыз бар сол жерге. Ал мектептегі сабақтарың қалай болып жатыр? Өйткені жұмыс көп, кедергі жасамай ма оқуда? Өте нашар. Мойындағанда ерлік дейсің. Жақсы оқитын балалар да бар бізде. Мен жақсы оқимын. Орташа. Жақсы. Енді болашақта немен айналысқыларың келеді? Яғни осы өнер жолын жалғастырасыңдар ма, жоқ әлде басқа мамандықты таңдайсыңдар ма? Ойланатын сұрақ негізі. Иә, біз дейтін Құдай біледі. Мүмкін осылай топ болып кетеміз, немесе жеке әнші болып кетеміз. Осы туралы ойлану керек. Енді ойланатын уақыт бар. Иә, жігіттермен жақсы таныстық. Сіздерге сәттілік тілейміз. Үлкен сахнада ересек кездеріңізге біз жетейік. Сол кезде өнерлеріңізге тәнті болып жүрейік. Ал қазір бәріміз бірге қадірменді көрермен J-Voice тобының өнерін тамашаласақ. Сонымен сахнаға шақырамыз. Махаббат. Таң атпай көңіл күйімізді көтерейік. Аспанмен жерменен тауда, аңсарым сенде ғана. Тұнған тарих өні барда жанданады кең дала. Тың мекенді дала, тең төрелі дала. Кең өлкелі дала, кең дала сен ғана. Тұрбыққан бұл далаға ие болған жан сала. Туыткен бұл далаға ие болдық біз ғана. Тарихы шексіз терең, шежіремен нүрленген. Сестерин, чей жерем.